Сәлем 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 достар, сендер менімен болған Алихан. Мен бүгін сендерге Майнкрафт ойнаймын. Иә, Майнкрафт. Міне мынау менің жерім. Біз бүгін үй алмаздан үй саламыз. Иә. Алмаздан үй саламыз біз бүгін. Алмаздан сендерге. Мен бірінші рет ойнап тұрмын осы Майнкрафтты. Мен Майнкрафт түсірейін десем, Майнкрафтты байқамай. Аны қандай ойын еді? Зомбиге, зомбиді ауыстырып алыппын, иә, достар. Сосын мен Майнкрафт түсіремін дедім. Көбісі Майнкрафт түсіріп жатыр. Иә, достар, Майнкрафт. Майнкрафт кішкене кәдімгі Майнкрафтқа ұқсайды. Иә, достар. Иә. Хоппа, хоп, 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 хоп. Хоппа. Міне, достар. Хоппа, хоп. Дом алмаздан жасаймыз. Үйді алмаздан, иә, жасап жатырмыз біз. Үйді алмаздан. Оянып қарындасым. Шулап жүреді сөздер. Шулап көрінді ме, дауысы да бір түрлі. Е, достар, шынымен де дауысы да бір түрлі. Мені әкес деп отыр ол. Білесің бе, достар, олар ол мені әкес деп отыр. Видеоға жақсы түспесін, жаман лайк қойсын деп кешіріңіздер, достар. Бірақ та оған мән бермей, неге бар, неге экранға қараңыздар, иә. Хоп, хоп, хоп. Алмаздан үй саламыз біз. Алмаздан. Алмаздан үй салайық, достар. Айттым мен. Достар, келесі бөлімде біз алтыннан, иә, алтыннан үй саламыз, алтыннан үй саламыз. Иә, достар, алтыннан. Қайсысы осы мықты, алтын ба, алмаз ба? Білмеймін. Білетін болсаңыздар, комментарийға жазып айтыңыздаршы, иә. Алмаз мықты ма, алтын ба? Соны білмеймін. Айқын деген досым алмаз дейді. Иә, досым. Айқын деген досым алмаз дейді. Білмеймін. Кейбіреулері золото дейді. Ақжол алтын дейді. Достар. Ал Айқын алмаз дейді. Мен білмеймін осы қайсысы күшті екен. Алмаз мықты ма, алтын ба? Бір көрейік. Достар, енді төбесін. Ё-моё. Мынаны алып хоп, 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 хоп. Кешіріңіздер, достар. Мен тамағым ауырып қалып еді. Тамағым, достар. О, блин, батарейка ауырды. Бірақ та менде аз жейді батарейка, достар, аз жейді. Сосын ары қарай ойнай берейік, достар. Міне, міне, міне. Достар, сендер Нуб деген каналды білесіңдер ма? Бет барысқа кіріп жүреді. Сол жынды ғой. Кімге ұнаса сол каналға лайк басыңдар, ә? Маған ұнайды, бірақ та. Мен лайкты басқан әрбір несіне, видеосына. Өйткені Нуб деген жақсы ғой. Сендерге про ұнай ма, Нуб ұнай ма? Оны да комментарийға жазыңыздар. Өздеріңіз білесіздер ғой. Бірақ та көбісінде про ұнайды. Көбісінде про ұнайды. Ал маған Нуб ұнайды. Иә. Бірақ та мен үйді грязін салам деген мағына емес ол. Жай ғана видеоларын ұнатамын. Достар, видеоларын. Иә. Қазір біз сандук, еще тағы да кровать, верстак, печка, иә, соларды қояйық. Хопа, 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 сандук, верстак, иә, печка. О, біз Ой, біз не қоймаптық қой? Свеча деген ба? Свеча. Свеча емес, мынау. Орысша айтқанда факел ғой. Достар, иә. Не, достар, біз үйімізді сап біттік. Үйімізді сап біттік. Енді не істесек болады? А, иә, мен мына жерді алмаздан жасайын полын. Полын алмаздан жасайын, иә, достар. Полын алмаздан. Хоп, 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 хоп. Иә, достар. Сіздер білсеңіздер, комментарийға жазуды ұмытпаңыздар. Қайсысы мықты, алмаз или золото ма? Ал ана комментарий жазуды ұмытпаңыз. Нуб, кімге нуб ұнайды, ал кімге про ұнайды, соларды жазыңыздар комментарийіне, бәрін ұмытып кетпеңіздер. Ең бастысы, лайк басыңыздар, менің каналыма жазылыңыздар, иә. Сөйтіңіздер. Хоп, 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 иә, достар. Сөйтіңіздер сіздер. Ал біз осымен видеомызды аяқтаймыз. Сендермен болған мына мен, Алихан. Алихан, иә. Мен келесі бөлімде айттым. Енді мен үйімді золотодан жасаймын, басқаша қылып. Достар, ең бірінші, ең бастысы, лайк басыңыздар. Сіздерден жақсы лайк күтемін. И тағы да каналыма подписаться етіңіздер. Сендермен болған мына мен, Алихан. Иә, достар.